Бошша көлге еліміздің премьер-министрі Серік Ахметов ат басын тіреді. Павлодар облысының әкімі Ерлан Арын мен Қазақ мыс тобының бас басқарушы директор Олег Новачук та өндіріс нысанын бірге аралап көрді. Бошша көлде құрылыс жүріп жатқанына биыл екінші жыл. Алғашқы руда диірмендерге 2015 жылы түседі деген жоспар бар. Естеріңізге сала кетейік, Бошша көл әлемдегі игерілмеген аса ірі кеніштердің бірі және Қазақ мыстың аса ірі даму жобасы. Ашық кенішті пайдалану мерзімі 40 жыл. Жыл сайын бұл жерде ашық әдіспен 30 миллион тонна кен өндіріліп өңделмек.